кырымда ахырхаста кырым татар тарфалі эдем бекировнын ак жигер янғысы бар булакта ге оның қызы Элеонора бекирова хабар айтты онын айтканына көре бабасына антибиотиклер яздылар vи инсулин дозасыны көтөрдiлaр бабасынен туганлары кoрушып оламай ижгал акимет оларга кырымга кируну яса шун үчүн конушмага адвокат вастасынян межбурлар 2011 день, как он находится. әнді бір күн тұтыла ава алмақ чәрі сұттек мақкеме барған вақытта бар. Бұй сәппек сире кола кезіндіге шықармайлар. майлар. Хастаханеге етізілмасына үріш ола майық үш олмады әкімге көстірмек үшін. Олар әсе хастаханеге оны алып барғанлары болды кечті деп епіла. 56 яшлы Эдем Бекиров бірінжі группа сақаты. Аяғы тізіндің ашығы таба кесіп аланды. Шекерве да бір қачды гер ағыр хасталығы бар. Кечкен сене декабрінің 10-й кесінде Эдем Бекиров қанунсу сүретті. Ишғалетілген қырым күрішінде Русияның мақсус үзметлері тарафындан тұтылды. Қырымға о 78 анасыны анасынаве ақрабаларын азиарет әтмек үчін йол тұтайды. Осиляве патлайджи моделер сақыламасынен қабатлана.